Қызылорда облысында жүзеге асырылған ең ауқымды бастамалар Қазақстанның тұңғыш президентінің есімімен байланысты. Солардың бірі Сырдария өзенінің арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасы. Кезінде кенезесі кеуіп кеткен әйгілі айдынның оралуы аймақ тіршілігін жандандырғаны сөзсіз. Тақырыпты Нұрлан Жақыпбеков жалғастырады. Ғаламат ғасыр жобасы. Мамандар елбасының пәрменімен жүзеге асқан Саратысқа осындай баға бергені мәлім. Расында теңізді қолдан бөгеу бұрын соңды болған емес. Ұзындығы 13 шақырым болатын Көкарал бөгеті 14 жылдан бері кіші теңізді тиісті деңгейде ұстап тұр. Жоба 86 миллион ақш доллары құрайды. Сол жобаның арқасында біз кіші Арал теңізін сақтап қалдық. Қазір кіші Арал теңізінде 27 миллиард текше метр су бар. Кезінде ол 15 миллиард болған. Жақсылық Ділжанов балықшылар әулетінің ұрпағы. Бала күнінен әкесімен бірге еске кесіп, балық сүзген ол, теңіздің шалқар шағы да тартылған кезеңі де көз алдында өткенін айтады. Кіші Аралдың келу себебінің басты несі елбасының тікелей Арал дегенге назарының арқасында болған жағдай ғой. Бұл кіші Аралдың Саратыс жобасының бірінші кезеңінің сәтті аяқталып, жергілікті балықтың түрлерінің пайда болып, қайттан балға оланып, сондай дәрегеге дейін көтерілді осы уақытқа дейін. 2000-ші жылға дейін тұз татыған аралда тек камбала ғана болған еді. Ал бүгінгі күндері балықтың 23 түрі ауланады. Ең бастысы бұл салада Арал өңірінің мыңдаған тұрғыны еңбек етеді. Жылына 8-8,5 мың тоннаға дейін балық ауланып келеді. Балық аулау көлемінің өсуі балық өңдеуші кәсіпорындардың дамуына үлкен септігін тигізді. Сөйтіп теңіздің айналасындағы елді мекендер бар, Арал қаласында бар. Бұрынғы балықшылар өз тарихи кәсібіне қайта оралып, әлеуметтік тұрмыстық жағдайын жақсартуына үлкен септігін тигізді. Соңғы 5 жылда өңірде балық аулау көлемі 30%-ке артты. Жергілікті балық зауыттарында өңделген өнімдер Еуропа елдеріне экспортталады. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.